мысалға дамыған мемлекеттерді алатын болсақ, АққШ, Франция мысалға, солардың арасында Қазақстан Республикасы сол алдыңғы қатардағы мемлекеттердің бірі өзінің азаматтарын осы елге қайтарды. Жусан операциясы болған кезде біз дүниежүзіне біз өзіміздің тәжірибемізді көрсеттік. Шетелдік дүниежүзілік жаңағы дамыған елдердің жақсы тәжірибелері болса, біз сол жақсы тәжірибелерді осы өзімізге біздіңге бейімдейміз мысалға. Заңдама болсын, бір методикалық құрал болсын, немесе бір тағы да басқа да бір кез келген бір жай ұйымдастыру жұмысы болсын. Ал Жусан операциясындағы мысалға бұл жерде осының барлығы керісінше болды. Барлығы керісінше болды. Себебі дүние жүзінде ала қоятындай ешкімде ондай тәжірибе болған жоқ. Міне, біз өзіміздің азаматтарды әкелдік. Біз оның ішінде бірінші кезекте балалардың құқығын қорғадық деп. Білім және ғылым министрлігі оның ішінде біздің комитет балалардың құқығын қорғады. Біз кез келген жағдайда қандай жағдай болмасын, міне ең жаман деген жағдай міне соғыс аймақтан оралған балаларды әкелдік. Яғни баланың ешқандай кінәсі жоқ. Сол балаларды барлығын мектеп жасындағы балаларды, яғни мектепке орналастыруымыз керек. Балабақша жасындағы балаларды балабақша орналастыру, оларды тіл үйрету керек. Әртүрлі қиын, неше түрлі жағдай көріп келген балалар қазіргі біздің қоғамға бейімдеуіміз керек. Жергілікті атқарушы органдар осының бәрін істейді. Біздің қазақстандық білім саласындағы жүрген мықты педагог азаматтар солардың істеп шығаруының арқасында біз осындай жетістікке жеттік. Біз сонымен қатар параллельно құжаттарды дайындап отырдық. 19 жылы біз жалпы осы жұмысты, яғни мысалға сырттан азаматтарды әкеп жеткізу, мысалға бір құзырлы органдар жауапкершілігі болса, әрі қарай одан кейін біз Қазақстанға келгеннен кейін әрбір өңірлердегі жұмыс бойынша мысалға біздің және білім және ғылым министрлігі үйлестіруші орган болды. Оларды мектептер орналастырғаннан кейін тек қана құр сабақ емес, сонымен қатар ол балаларға қосымша пәндер бойынша мұғалімдер жұмыс жасады. Қосымша сабақтармен қатар үйірмелер әртүрлі. Енді баланың ынтасына байланысты. Сонымен қатар әртүрлі спорт секцияларға ұйымдастыру оларды. Сондай спорт мектептеріне беру. Сондай балаларға барлығымыз солай жан-жақтан жұмылып көмек жасадық. Соның арқасында енді мысалға жетістіктерін айтуға болады. Бүгінгі таңда 227 оқушы бала бар. Енді жалпы бұның негізі 80-нен астам пайызы төменгі сыныптарда оқитын балалар. Осының бүгінгі таңда қазір 50-ден астам пайызы балалар 4-пен 5-ке оқып жүрген жақсы балалар. Яғни балалардың сабақ оқығысы деген сабаққа деген ынталары өте жоғары. Бұның ішінде жаңағы жоғарғы сыныпта оқитын балалардың 60 баласы мысалға былтырғы оқу жылында әртүрлі конкурстар сондай оларға қатысып жетістіктерге жеткен бала бар. 7 бала мысалға аудандық және қалалық олимпиадалардың жеңімпаздары болып жатыр. Жан-жақты балалар. Ахмет Байтұрсыновтың әлгі егер бүгін балам деген ел болмаса ертең елім деген бала қайдан болады? Яғни біз балаларға барлық мүмкіндікті жасауымыз керек. Әртүрлі экспертизалар жүргізіп, геномдық экспертизалар жасадық. Олардың бұрынғы жоғалған құжаттарын тауып, бәрін жөнге келтірдік. Яғни олардың қазір бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының азаматтары, Қазақстан Республикасының балалары, мысалға экономикасы бірнеше есе мықты мемлекеттер өзінің азаматтарына әкелуге әлі батыл қадамға баспай отыр. Соғыстан ат соғыс құдай саптасын. Іштеме жоқ, іштеме көрмеген. Жағдай жоқ, су жоқ, тамақ жоқ, киім жоқ. А біз жаңағы осындай жағдайда Қазақстанның бірде-бір азаматы қалмасын, бірде-бір бала сыртта қалмасын деп осы операцияны жүргіздік. Ерлікке пара-пар қадам жасалды. Осында енді бірінші кезекте елбасы мен Қазақстан Республикасының осы мемлекеттің басында отырған азаматтардың үлкен саяси, үлкен шешімге осындай бару үлкен ерлік деп айтуға болады.